сыртқы сын-қатерлерге қарамастан 2022 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан экономикасы оң өсу қарқынын көрсетіп, инвестициялық тартымдылығын сақтап қалды. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов инвестициялық ахуалды жақсарту жөндегі кеңестің кезекті отырысында айтты. Өткен жылдың 9 айында республикаға тартылған тікелей шетелдік инвестициялардың жалпы көлемі 17,8%-ке өсіп, 22,1 миллиард доллар болды. Жаңа экономикалық жағдайда Қазақстан үкіметі шетелдік инвесторлардың жұмысы үшін қолайлы жағдай жасап келеді. Бизнес жобаларға тұрақты негізде фискалдық және фискалдық емес жеңілдіктерді, сондай-ақ преференцияларды қамтитын жан-жақты қолдау көрсетіп отыр, деді үкімет басшысы.